Ал Ресей астанасында Наурыз мейрамы аталып өтті. Қазақстан сауда орталығында мерекеге арналған көрме ашылды. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Биыл Мәскеу билігі Наурыз мейрамын мерекелік серуенсіз онлайн өткізуді ұйғарған. Ал халық шаруашылығы жетістіктері көрмесіндегі Қазақстан павильонында көктемгі мерекеге арнап, шығыс базары ұйымдастырылды. Қонақтарға қазақстандық өндірушілердің тауарлары ұсынылды. Маңғыстау облысы Ақтау қаласының тумасымын. Мәскеуге жұмыс бабымен келдім. Бүгін Айзнауырыз мерекесіне арнайы келіп, Мәскеудің төрінде күй тарттық. Жергілікті халықты қазақтың заманауи жаңағы мәдениетімен, салт-дәстүрімен таныстыру керек деп ойлаймын. Ал қазақ мәдениетімен жақын танысқысы келетіндер күні бойы тоғызқұмалақ ойынын үйреніп, сәндік қолданбалы өнер бойынша мастер-класстарға қатысалды. Маған өте ұнады. Қазақстан ұлы мемлекет деп көрсетіліп жатыр. Қазақстанның шынымен де мықты тұстары көп. Очень красиво. Өте әдемі. Бізге елді білу қажет. Қатты ұнады. Көрме ұйымдастырушы Қазақстан павильоны адамдар ең көп келетін орын болғанын айтады. Бұл халық шаруашылығы жетістіктері көрмесінің ең үздік реставрациясы. Қазақстан орталық саяжолдың жауқары. Қазір бұл адамдар ең көп келетін павильон. Қазақтардың қонақжайлылығы керемет. Тымыды елдері өкілдерінің көбі осында келеді. Ресейдегі ең танымал көрме алаңында алдағы уақытта өзге де ұлттардың павильондары ашылуы мүмкін. Сымбат Ғалымжанқызы, Дәурен Ақашұлы, Дана Нұржан, Ресей, Хабар 24.